пен арманның, өр намыстың символы болса керек. Тәуелсіз еліміздегі біздер, жас буын өкілдері, мемлекетіміздің жаңа келбетін қалыптастыратынымызды ұмытпауымыз керек. Біздің жаңа белестерге деген ұмтылысымыз жаңа идеялардың туындауына себепші болады. Ал идея дархан еліміздің жаңаруына бағыт алып, мәңгілік ел болуына нық қадам бастайды. Бүгінде Қазталов жастарының қоғам игілігі үшін атқарып жатқан еңбектері өте көп. Кез келген саланы алып қарасақ, сол жердегі жастарды көріп, замандастарымызды көріп, бір қуанып қаламыз. Жастары жалын жүректі, өршіл, намысты елдің алар асуы биік болады. Сол себепті жастар күшімізді біріктіріп, еліміздің өсіп өркендеуіне, көркеюіне үлес қосайық. Құрметті менің замандастарым, баршаңызды бүгінгі жастар күнімен шын жүректен құттықтаймын.